Мен қазақтың қарапайым баласы сахнаға шығуды армандадым. Енді міне алдарыңызда тұрмын. Победителем проекта становится Ержан Максим. Өткенгі жылғы болған Евровидение байқауында екінші орын алып қалдым, бірақ мен мұңайған жоқпын. Осы жылы Евровидение байқауына түскеніме өте қатты қуаныштымын. Жеңіс ол тек қана менің жеңісім емес, ол менің халқымның, елімнің жеңісі. Мен қазақты, қазақтың мәдениетін әлемге танытқым келеді.